Армысыздар, ардақты күйсүйер қауым. Сіздердің назарларыңызға бүгін тұсаукесер күйімді ұсынып отырмын. Қазақтың тамаша салт дәстүріне арналған осы көңілді шығарманы әуелі өз жылдамдығында ойнап көрсетейін, содан кейін баяу ойнап талдап танитын боламыз. Күйдің кіріспесі 5 қағыспен тартылады. Енді ол қағысты игеру үшін әуелі былайша қағып дайындалып тартып көруге болады. Осылай бірнеше рет қайталап қолды осы қағысқа үйретіп алғаннан кейін бастасақ болады. Екі төмен, бір жоғары, сосын кезек қағыс. Енді осы қағыстарды әуенге салайық. Осылай 4 буынды ойнағасын, мынау 3-ші нүктедегі пернеден бастап ойнадық қой. Бірден 6-шы нүктедегі пернені басамыз. Міне осы пернеден бастап тақырып басталады. Осылай бір ойнап алғаннан кейін тағы қайталау керек. Бастапқы буында 6 қағыс бар. Келесі буындарда да міне осы қағыстарды қолданамыз. Мінекей, былайша. Міне 3 қағыс кетті, енді 3 қағыс. Міне 6 қағыстық әуен осылай тартылады. Осы қағыстарды пайдалана отырып, әрі қарай келесі буынды ойнаймыз. Келесі буын тура осы әуенді қайталайтын буын. Міне осылай бір рет қайталағаннан кейін қайтып мынау бірінші ойнағанымызға ораламыз. Сөйтеміз де тақырыпты
мынау үшінші нүктедегі пернемен аяқтаймыз. Бұнда бір төмен, екі жоғары қағыс қолданылады. Осылайша. Енді тұтастай ойнап тағы бір көрсетейін. Міне осы тақырыпты екі рет ойнағаннан кейін келесі тақырып мынау ортаңғы буында ойналады. Және де қаққанда кезек қағыстармен қағып ойнаймыз. Былайша. Осы тұстағына бір төмен, екі жоғары алады. Және де үш қағыс, бір төмен, екі жоғары. Енді келесі буындар. Кезек қағыспен алынып, соңында бір төмен, екі жоғары қағу керек. Енді тұтастай көрсетейін. Бұл тақырыпта екі рет ойналады. Енді жылдамырақ ойнағанда міне былай естіледі. Міне осылай тақырыпты аяқтағаннан кейін бірден қайтадан алғашқы ойнаған тақырыбымызға ораламыз. Сол тақырыпты екі рет ойнаймыз. Былайша. Міне осыдан кейін барып келесі тақырыпты мына домбыраның басындағы нүкте тұрған тұсты басып, осы тұстан ойнаймыз. Бұнда да кезек қағыспен сабырлы ойналады. Өздеріңіз байқағандай, қысқа әуен 4 ойналымнан құралған. 4 рет тарту керек. Тағы бір көрсетейін міне. Соң қағыстарды бір төмен, екі жоғары алып отыру керек. Тағы да екі рет ойнаймыз. Күйдің тілімен айтқанда, бұл тұста үлкен қарт қариялардың бата беріп отырғаны елестейді. Енді осы тақырыптан кейін қайтадан сол алғашқы тақырыпты ойнауымыз керек. Міне осыдан кейін келесі тақырып енді баланың тұсаукесерден кейінгі қуанышы,
нық сенімді қадамдары суреттелетін тұсы осы. Оны мынау домбыраның әуенінен де байқауға әбден болады. Бұл тақырыпта да соңғы қағыстар бір төмен, екі жоғары алынып отырады, ал басқа тұста кезек қағыстармен алынады. Тағы бір қайталап көрсетейін. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, мынау үшінші нүктеден төртінші, бесінші нүктенің аралығындағы пернеге мынау төртінші саусақпен секіріп түскендей боламыз. Алшақ дыбыс. Бұл енді баланың жаңағы сенімді, нық қадамдары секілді. Алшаң басып келе жатқан жүрісі. Қайталаймыз. Енді өздеріңіз түсінген боларсыздар, алғашқы тақырыбымызға қайтадан ораламыз. Сол тақырыпты қайталап екі рет ойнау керек. Тағы бір рет ойнаймыз. Күйдің соңы. Мінекей осындай сенімді ноталармен аяқтаймыз. Келесі жаңа күйді үйренгенше сау саламатта болайық. Күй ұнаған болса, лайк басып, пікір жазуды да ұмытып кетпеңіздер. Осы сабақтың соңында күйдің нотасын беріп отырмын. Игіліктеріңізге жаратыңыздар.